Тұңғыш президент күні таяу. Солтүстік Қазақстанда елеулі датаға орай дөңгелек үстелдер, ашық сабақтар мен жиындар ұйымдастырылуда. Мұндай шаралардың бірі бүгін Абылай хан резиденциясы музей кешенінде өтті. Тарихшылар мен саясаттанушылар елбасының рөлі мен өмір жолы жайлы әңгімеледі. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы. Қай дәуірде болмасын, ел билеген тұлғалардың өмір жолы кейінгі ұрпаққа үлгі. 21-ші ғасырдың жастары үшін тәуелсіз Қазақстанның елбасының еңбек жолы қызық. Бұл ретте Абылай хан резиденциясы кешенінің қызметкерлері жастардың білімін толықтыру үшін тарихшыларды жинады. Елбасы Қазақстанның тарихында ерекше орынға ие. Біріншіден 1991 жылдан бастап елбасы әлемдік саясатта ерекше мәмілегер рөлін атқарып жүр. Әлемдік діндер лидерлерінің съездері Астана қаласында өтіп жатыр. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының президенті көптеген бастамаларды енгізіп, сол бастамалар әлемдік саясатта қолдау алды. Ұлт көшбасшысы қай уақытта болмасын тарихқа аса мән берді. Қызылжар төріндегі Абылай хан резиденциясы музей кешенінің таспасын 2008 жылы өзі келіп кесті. Бұл өңір халқы үшін тарихи сәт. Сол кезден бері талай іс-шаралар өтіп жатыр. Құндылы заттар осы музейімізге алынып жатыр. Солтүстік Қазақстандағы Абылай хан резиденциясы киелі Қазақстан киелі жерлерінің картасына енгізілді, республикалық атты. Сондықтан бізге деген бұл үлкен жауапкершілік. Рухани жаңғыру атты мақаласында айтылған үлкен-үлкен бізге деген тапсырмалар бар. Сол бойында біздің жұмысымыз әлі үлкен атқарылатын жұмыстар бар. Тұңғыш президент күні мемлекет болып тойлайтын атаулы мейрам. Кейінгі буын өкілдері бүгінгі тұғырлы ел болуымыз үшін қабылданған шешімдер мен басылған қадамдарды біліп жүруі маңызды. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.